Ал павлодарлықтар Қазақстандығы президент пәтер сатып алуға көшкен. Ал екібастұзда 7 миллион галланттық раушан гүлі өсірілетін жылыжай ашылады. Бүгін Астанаға келген Павлодар облысының әкімі Қанат Бозымбаев осы және өзге де тың жаңалықтармен бөлісті. Мы акимы вообще люди бесстрашные, ничего не боимся. Если бы мы что-то боялись, мы на акимами бы не работали. Әлін білмеген әкім болмайды деген ұстанымдағы Қанат Бозымбаевтың Павлодар өңіріне келгеніне 3 жыл болды. Осы уақыт аралығында облыстың даму барысы аяқ алысы бірнеше қадам алға ілгерілеген. Бозымбаев тілшілер қауымын қой жылында атқарылған жұмыстарымен құлағдар етті. Ауыл шаруашылық өнімдері 13% артып, ел бойынша жоғары көрсеткішке ие болған. 121 мың тонна өнделген өнімі өзімізден бөлек өзге елдерге экспортталған. Ал бірер күнде жылына 7 миллион галланттық раушан гүлі өсірілетін жылыжай іске қосылмақ. Теплица находится. Жылыжа екібастұз ГРЭС бір маңында орналасқан. Және аталған станциядан шыққан артық жылу енді осы жылыжайға бағытталады. Шамамен бір аптадан кейін алғашқы гүлдер қиылатын болады. Сондықтан барша журналистерді екібастұз қаласындағы осы жылыжайдың ашылуына шақырамын. Журналистерге жылыжай танытып, жылыжайдың ашылуына шақырған Бозымбаев облыстың жақсылығын асырып, жетістіктерін тізбелеп шықты. Бірақ әлі күнге шешімін таппаған өңірдегі өзекті мәселелер жетерлік. Онкологиялық аурулар бойынша Павлодар өңірі көш бастап тұр. Әкім арнайы диспансер салуға қаржы қолбайлау екенін айтып ақталды. Сонымен қатар, Павлодар облысындағы 60% елді мекен сапалы ауыз суға зәру. Бозымбаев бұл түйткілдің түйінін тарқатуға барлық күшті жұмылдырып жатқанын жеткізді. Қазіргі таңда 60-тан астам ауылдарға қазір тиісті құжаттар дайын. Оны тиісті министрлікке біз жібердік. Қаржыландыру мәселелер ашылса, ол біздің приоритеттік бағыт. Біз оны біріншіден қолға алатын түрлеріміз бар. Рубль мен теңге арасындағы текетірес Павлодардың экономикасына тікелей әсер еткен. Аумалы төкпелі кезеңде ұпайын түгендеген тұрғындар жетерлік. Тиімді бағаға омбы мен Новосібірден пәтер алғандарды әкім мүліктерін заңдастыруға шақырды. По легализации имущества. Заңдастыру акциясы басталғалы 3,5 миллиард теңге сомасына 1782 нысан заңдастырылды. Екінші деңгейлі банктер филиалдарында 5 жинақтаушы есепшоттар ашылып, оған 456 миллион теңге аударылды. Мен тұрғындарды осы мүліктерін заңдастыруға шақырамын. Павлодарда жылқы еті неге қымбат деген сұрақ шамына тиген болу керек. Бозымбаев керек болса базарға тұрғын ретінде бірге барып, саудаласа алатынын жеткізді. Наденем вдвоем бейсболки, очки и пойдем поторгуемся. Если вы на рынок придете, вам могут и 2000 сказать. Легионерсіз қазақ футболы алға баспайды. Қанат Бозымбаев Ертіс футбол клубына өзге елдің ойыншыларын алдыру жұмыстары жалғасатынын айтты. Бірақ шетелдік ойыншыларға бөлінетін жалақы көлемі қысқарады. На Роналду у нас всего областного бюджета не хватит. Роналдыны сатып алуға облыстық бюджеттің қаражаты жетпейді. Сондықтан Қазақстанда ойнауға қызығушылық танытқан бос ойыншыларды шақырамыз. Жалақылары бұрынғыдай 17 мың емес, 10 мың доллар болады. Өңірдегі жұмыссыздық деңгейі 4,8%. Былтыр 16 кәсіпорынның 216 жұмысшысы қысқарту қырына іліккен. Алайда биыл облыста 5 мың адамды жұмыспен қамтитын жаңа кәсіпорындар ашылмақ. Екі қолға бір күрек іздегендер осы мекемелерге орналастырылатын болады. Асқарбек Қазанғап, 24 KZ, Астана.